кейде бізде сұрақ қойып отырады, осы неге кейбір уағызшылар, әсіресе Қазақстанның ішіндегі уағызшылар Абайды оқуға болмайды дейді, Мәшһүрді оқуға. Расында да соны YouTube-та уағыздар көп. Мәшһүрді оқымаңдар дейді, Абайды оқымаңдар, Шәкәрімді, әсіресе Ыбырайды оқымаңдар дейді Алтынсаринді. Өйткені ол кісі діни білімі өте үлкен азамат болған. Қарапайым түрдегі мұсылмандық тұтқасын кітабын оқыңызшы, нағыз деструктивті бағыттағы адамдардың қарама-қарсы жазған кітаптар ғой. Осы біздің қазақ жеріміздегі ата-бабаларымыздың еңбектерін егер де өзімізді жақсы білетін болсақ, сіңіретін болсақ, сырттағы келетін идеологтарға тойтарыс береміз. Және де баяғы заманда тойтарыс берілді де, біріншіден жас ерекшеліктері болатын болса, екіншіден тілге қатты көңіл аударсақ, тілді нашар болған адамның негізі рухы да нашар болып қалады. Орыс тілді азаматтар келіп кәдімгідей өзінің бір идеологиясын тықпалай беретін болса, бойындағы негіз болмаса сол қатарларына кетіп қалады. Кешегі Абай мен Шәкәрмен өмір сүрген бала, әсіресе атасы мен әжесінің қолында өскен бала, тәрбиесін көрген бала, ол теріс бағыттағы бір біздің қазақшылығымызға жат болатын дүниелерге ешқашан кетіп қалмайды. 2003 жылы бізде Астана қаласында бүкіл діндер лидерлерінің съездері болған. Ұйымдастырған сол уақыттағы заман президенті елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Біздің ішіміздегі мысалы Қазақстанның ішінде 18 миллионға жуық халқы өмір сүреді деді ма, 70-ке жуық пайызы біздегі мұсылман халқы болады екенбіз. Соның ішіндегі сунниттік бағытындағы Абу Ханифа мазхабын ұстанамыз деп айтқан сол кісінің өзінің сөзі бар. Сонда енді түсінікті нәрсе ғой, бұл айтылған сөздер жайдан жай сөз емес, сырттағы болатын идеологтарға қарама-қарсы тұратын сөздердің бірі. Ал егер де сол мазхаб деген дүниені қазақтың ата-бабаларымыздың айтқан тілдерімен түсіндіретін болсақ, сіңіп кетсе қарапайым халықтың ішіне, қандай идеологиясы сырттан келмесін, бір идеология орнаққаннан кейін екінші идеология ол тойтарыс беріледі.